Сәлем достар. Бүгін сабақта біз алдыңғы сабақта айтып өткендей картаны тіркеп үйренеміз. Банк карточкасы бар ғой, соны тіркеп үйренеміз. Ол үшін біз өзіміздің профилімізге кіреміз. Осы жерге үстінен басамын. Енді осы жерде мынаны басамыз. Осыны басамыз. Басқан кезде сіздерге осындай бет шығады. Бұл бізде, қараңыздар, мыналардың бәрі Қытайдың банктері. Ал төмен жаққа біз өзіміздің банк картасын тіркейтін боламыз. Қараңыздар. Ең бірінші мына жерге қазір көрсетемін. Міне, Каспий Голд болса, сіздерде мысал ретінде мына 16 санды енгізесіз. Келесі, қазір мен енгіземін. Загрузка болып тұр. Мен қазір енгізетін боламын. Міне, қараңыздар, енді өзім банк картамды тіркеп қойдым. Астында сіздерде осылай виза деп шығып тұру керек. Міне мынандай болып. Виза болса виза, мастеркард болса мастеркард. Ары қарай мына қызылды басамыз. Осылай загрузка болып тұрады. Енді қараңыздар. Бұл жерде сіздер енді аты жөндеріңіз жазасыздар мына жерге. Аты жөндеріңіз жазасыздар. Келесінде мынау уақытын жазасыздар. Артындағы 3 санды кодты жазасыз. Қазір мен сізге көрсетейін. Так, міне. Мына жердегі аты жөніңізді жазасыз. Одан кейін артында мына жерде 3 санды жасырылған сан тұрады, соны жазасыздар. Солай ең соңында мына қызылды басамыз. Сөйтіп, банк картасына осылай тіркейміз. Түсінген болсаңыздар, онда маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Келесі сабақта енді бұйырса кешке қарай салатын боламын. Қалай карголарды тіркейміз, солардың бәрін кешке сағат 9-10-дарда салатын боламын.